Әдеттегі күз келіп, күн суыта бастағанда, қарызын уақытылы төлемеген тұрғын үйлер жылумен қамтылмай тоңып отыр. Мәселен, көпқабатты үйде 40 пәтер болса, оның 12-сі ғана пәтер иелері кооперативінің қызметін тұтынғаны үшін қызмет құнын уақытылы өтеп отыр. Сондықтан да кооператив тұрғын үйді жылу өткізуге даярлауға қауқарсыз. Себеп қаражат жоқ. Шаңырақ пәтер иелері кооперативінің төрағасы қарамағындағы 11 үйдің екеуі жыл сайын қызмет құнын төлемей әбірге салатындығын айтады. Ал борышкерлердің зардабын коммуналдық қызмет ақысы дер кезінде өтемейтіндер тартуда. Олар ай сайын төлесек те жылу жоқ деп біздің арнамызға арызданған болатын. Дина Ірісәлінің бейнематериалында көрелік. Баяғы жартас, сол жартас, күз келіп ауа температурасы төмендей бастағанда жылуға қатысты арыз шағымдар тұрғындардан көптеп түседі. Мәселен, мына Мұхит көшесі 134 мекенжайы бойынша орналасқан тұрғын үйдің 100-ге жуық пәтер бар. Шаңырақ пәтер иелерін тұтыну кооперативіне қарасты аталмыш үйдің 30-ға жуық пәтері қарызын уақытылы өтемеген. Яғни кооператив қаражаттың тапшылығынан жылыту маусымына үйді даярлауға қауқарсыз. Ал уақытылы коммуналдық қызмет құнын төлейтіндер борышкерлердің кесірінен суық пәтерде жылыту құрылғысын қосып отыруға мәжбүр. Үйде пәтер жалдаушылар көп, сондықтан да қарыз артып барады. Мен сияқты зейнеткерлер үнемі коммуналдық қызмет құнын өтеп тұрады. Енді қариялар пәтер жалдаушылардың кесірінен суықта отыр. Жиналыс өткізсек, пәтер жалдаушылар иелерінің кім екендігін айтпайды. Біз оларды қайдан табамыз? Мен газ қосамын, жылыту құрылғысын жалғап тірлік етіп жүрмін әйтеуір. Тезірек жылу қосса жақсы болар еді. Расыменде қарыздарын көптеп төлемдерін дер кезінде өтейтіндерді суыққа тондыру әділетсіздік әрине. Алайда шаңырақ кооперативі құбырларды жаңартып, үйді жылыту маусымына дайындайтын қаражат жоқ деп отыр. Тіпті сол ай сайынғы 600 теңгені уақытылы төлемейтіндердің кесірінен кооператив қызметкерлеріне төленетін жалақы да кешіктірілетін көрінеді. Қызмет жасаймыз 11 тұрғын үйге. Соның ішіндегі екеуі жаңағыдай проблемный дейді ғой. Жылсылар тұрғындар ақша төлемегендіктен біздер не керек құбырларымызды ала алмаймыз, керек крандарымызды ала алмаймыз. Істеп отырған жұмысшыларымызға уақытында жалақысын да төлей алмаймыз. Кооператив қарызға белшесінен батқан, бұл үйді жылусыз қалдырмасы анық десек те ең соңынан қосады. Дина Ырсалы, Дәурен Дүйсенбиев, Рустам Жұмашев, ТДК Ақ Рейк телеарнасы.